Сәлем. Менің қоятын сұрағым: Ninety One-ның бесінші қашан шығады? Несі? Несі? Түсінбей қалдық, қайталай қойсаңыз. Бейнеклип. Және де олардың өздерінің Шымкентке қоятын концертіне дайындалып жүр ма? Шымкентке қоятын концертке. Семей. Ninety One Space. А, Space. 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 А, Біздің өзіміздің күнделікті видео күнделігіміз бар. Күнделікті өмірімізді осындай қарапайым телефонға түсіріп жүреміз. Соның бәрін бірге қосып, монтаждап, интернетке шығарамыз. Күнделікті өміріміз, онда әртүрлі қызықты нәрселер болады, дайындық кездерін бәрін. Соның, иә, атауы 91 Space, 91-дің шексіз кеңістігі деген. Сол видеоның төрт сериясы шықты, енді міне бесіншісін әлі күтіп жүрген болар. Иә, соны сұрап отыр ғой деймін. Жақында күтіңіздер, шығады. Қашан? Нақты уақыт бар ма, Ол Батырхан? біздің монтажердан сұрау керек. Негізі нақты уақыт Сіздердің айтуға болады. монтажерларыңыз таяқ жейді. Бір Қашан екі шығарады апта ол? мүмкін да. А? Бір апта. Қазір сөз берсеңіз, сөзде тұруға тура Айтпай келеді. қояйық па? Иә. Азамат. Иә. Сізге қояр сұрағым: Space 5 қашан нақты шығады? Және Эйси айтқан 1 миллион жеткенде просмотр қайтадан. Айттым саған, өйтіп айтпа деп. Мен 1 миллион деген жоқпын, миллион просмотр, бірақ неше миллион екенін айтқан жоқпын. 2 миллион немесе 3 миллион. Ойлап айтамын, ойлап айтамын. Шыны керек, ол бізде бүткіл нелер негізінде дайын ғой. Баяғыдан бері түсіріп келе жатқан нәрсе бәрі дайын, бірақ операторлар үлгере алмай жатыр. Негізінде Space-тің қазір форматы кішкене өзгеру үстінде, сол себептен кішкене басқаша болып шығуы мүмкін. Ол әлі де қарастырылып жатқан зат, яғни нақты ештеңе жоқ, бірақ Space-тің шығатыны ол нақты, бірақ қандай форматта екені әлі нақты емес. Ал қашан шығатынын негізі біз білмейміз, өзіміз де күтіп жүрміз негізі. Иә, негізі кінәлі ешкім жоқ. Да, нақты ештеңе шешілмеген сол себептен. Лақтыр, Сақина, сақинаны лақтыр, ұстап алсын. Ұста, ұста. Ей, лақтырды ғой. Ой, ой. Қайда? Бұның көзі -3 қой. Қалай, қалай? Тағы көрсетші басын. Қане, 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 қане. Тезірек. Көрсетпегенде шүкір әйтеуір. Сен бір, Сен бір, сен бір. Түрін өзгертеді. Алматының ауа райына үйрену қиын болды. Менде аллергия басталды. Келе салшы мұрын бітеліп, мен көп өлеңдерді қарасаңыздар, негізі мұрын бітеліп жазғанмын. Ана «бәрібір өзгере алмаймын» дегенде мұрынмен бүйтіп бәрібір сол. Ол кезде мен өте қатты ауырып жүрдім. Бәрібір өзгере алмаймын, бәрібір өзгере алмаймын. Я хотела бы задать вопрос. Есть вероятность того, что ваша девушка будет поклонницей, а не звездой? Жауап берді. Сұрақ қой, өздерің жауап бере беріңіздер. Иә, біз жайлы бәрін білесіздер. Менің ойымша, иә, мүмкін. Әбден мүмкін, әбден. Иә. Иә. Менің ойымша, ол сендердің ойыңша. Біз сені қолдаймыз. Жарайды. Иә, сол. Әбден мүмкін.